Қайырлы күн, Ғазірет. Қайырлы күн. Біз дайындаған 50 және 1 сұраққа жауап беруге дайынсыз ба? Дайынмын. Ендеше кеттік. Бүгін ұйқыдан қандай оймен ояндыңыз? Шаруалардың барлығын бітіру керек ертерек деп. Ұйқыңызды ашуға қанша уақыт кетеді? 3 минут. Сізді сипаттайтын 3 сөз. Өзімді мақтағым келмейді. Өз жасыңызды білмесеңіз, өзіңізге қанша жас беруші едіңіз? 30. Сүйікті тағамыңыз? Не болса да қойымды нәрсе жақсы көремін, қойымды болған, дәмді болған, бірақ манты дейді. Күнделікті тағатын міндетті аксессуар? Күнделікті тағатын міндетті аксессуар. Сағат. Google-дан соңғы рет не іздедіңіз? Бір ақпарат іздедім, спортқа байланысты. Алдағы уақытта не үйренгіңіз келеді? Гитара спортын толық меңгергім келеді, сондай ой болған. Қандай әдеттен құтылғыңыз келеді? Уақытылы жүру. Караокеде жиі айтатын әніңіз? Меладзенің кімнің әні бар? Жаңа Лепстің. Аверните, соны айтам. Айтып көресіз бе? Дәл қазір ма жоқ, дәл қазір ұят болады. Қыздан жақсыз ба? Қызған жақты деп айта алмаймын, енді ол сезімдегенді білмеймін. Ашуыңызды қалай басасыз? Жарайды, қой, сау дейді. Бала кезден қалған ең жағымды естелік. Жаяу көп жүретін, шөптердің арасымен өстіп кеше ғана есіме түсіп бара жатқан. Кішкентай кезіңізде киген жаңа жылдық костюм. Бір испанец болған есімде бар. Атласовый костюм киіп алып. Ата-анаңыз үйреткен басты қағида. Біреудің ала жібін аттама, ақылды бол. Музыка тыңдағанда билейсіз бе, әлде қосылып әндетесіз бе? Бірінші билейін, сосын әндетемін. Мультфильмдегі қандай кейіпкер болғыңыз келеді? Супермен туралы мультфильм бар ма? Келесі сұрақтарға тез жауап беріңіз. Күз әлде көктем? Көктем. Комедия әлде драма? Драма. Кино көру әлде кітап оқу? Кино көру. Суық сусын әлде ыстық шай? Ыстық шай. Музыканы құлаққаппен тыңдау әлде бар дауысымен? Құлаққап. Нені жоғалтып алудан қорқасыз? Өз-өзім. Алтын балық ұстап алсаңыз, не тілейсіз? Ел амандығын. Қандай жанрдағы музыка ұнайды? Әр түрлі, бірақ жеңіл рок дейді ғой. Соңғы селфи кіммен? Соңғы селфи кіммен? Көрерменмен. Қай мерекені асыға күтесіз? Жаңа жыл. Өміріңізді өзгерткен бір шешім, немесе оқиға? Шетелге ұшып кету. Адамның бойында қандай қасиетті бағалайсыз? Адамгершілік. Ұйықтар алдында не туралы ойлайсыз? Ертең бөлім. Туған күнді тойлағанын атасыз ба? Тойламаймын шығар. Сыйға алған құнды сыйлық? Кітап. Тағдырға сенесіз бе? Сенемін. Өз-өзіңізбен сөйлесесіз бе? Жиі. Сөйлесеңіз не айтасыз? Дұрыс келе жатырмын ба екен? Көңіл күйіңіз жоқ кезде оны қалай көтересіз? Басқа нәрсеге көңіл аударамын. Тәулігіне 25 сағат болса, артық 1 сағатты қалай өткізер едіңіз? Ізденіс пе? Қандай тылсым күшке ие болғыңыз келеді? Уақытта тұр. Қай ғасырда өмір сүріп көргіңіз келеді? Алдағы ғасырды. Актер болуды армандадыңыз ба? Әрине, бала кезден. Қандай тарихи тұлғаны сомдағыңыз келеді? Кенесары хан. Түсірілім болған ең ерекше жер? Павильоннан басқа нәрсе еске түспей тұр негізі, бірақ подвал. Сценарийде неге мән бересіз? Қаншалықты қызықты екеніне, қаншалықты сюжетіне байланысты болады. Кейіпкерді ойнап шығу үшін ол образ сізге ұнау керек пе? Әрине, міндетті түрде. Комедияға түскен қиын ба, әлде мелодрамаға ма? Комедия шығар. Ең қатты қуанған сәтіңіз? Виза алған кезде қуанғам, соңғы рет есімде бар. Сізді не шабыттандырады? Қорқыныш. 10 жылдан кейін өзіңізді қалай елестетесіз? Жоба бойынша, әрине. Және соңғы 51-сі, замандастарыңызға айтарыңыз? Замандастарыма айтарым, талаптаныңдар, тоқтамаңдар, алға басыңдар.